Мәселе заңның олқылығында емес. Мәселе сол заңның дұрыс жұмыс істемеуінде. Әркім өзінің артын жинап жүреді. Сосын семіз жапон көрген жоқпын. 70 мыңнан аса, 100-ден асқан қария бар екен. Сосын кез келген сапалы істейді. Сапасыз нәрсе жоқ Жапонияда. Осы тұрған кезде біз әлгі анау болмайды, мынау болмайды деген сияқты нәрселерді жалпақ әңгімелерді айта беруді кішкене азайтып, ғылымиландыруымыз керек. Ассаламуалейкум, қайырлы кеш, құрметті көрермен. Бүгін бізде кезекті шығарылым, кезекті подкастымыз. Бүгінгі біздің қонағымыз белгілі дінтанушы, жазушы Қайрат Жолдыбайұлы ағамыз. Қош келдіңіз аға. Ассаламағалейкум. Жайық өңіріне қош келіп жатсыз. Уағалейкум ассалам. Осы сұхбатымызға келіскендігіңізге мында бір сау айтамыз. Уақытыңызды бөліп осындай жастарға, көрермендерге пайдалы сұхбат берейін деп жатқаныңызға мында бір алғыс. Енді алғашқы сұрағымыз осы жақында, қателеспесем, Токио, Жапония елінен келдіңіз. Сол сапарыңыздан бастасақ, не мақсат болды барып қайтуға? Енді жалпы пайғамбарымыз салсам айтады, сафиру фатасиху дейді. Сапар шегіңіздер, сапарға шығыңыздар, сауығасыздар дейді. Бұл сауығу бірінші кезекте мен ойлаймын, сананың сауығы, рухани сауығу деп. Адам Құранда да көп аяттар айтады, сиру фил арт, жер бетін кезіңдер, қараңдар, ғибрат алыңдар деп айтады. Сондықтан менің кез келген сапарым бұл сол ғибрат алу мақсатында, ой түю мақсатында, өзге ел не істеп жатыр екен, қандай артық жақтары бар, қандай кем жақтары бар, не үйренуге болады, нені ғибрат алуға болады деген ниетте мен алыс жақын мүмкіншілігіме қарай сапарларға шығып тұрамын. Сол Жапон еліне көптен ниеттеніп жүреді. Сол биыл сәті түсіп, бір аптадай сол Жапон елінде болып қайттық. Жапония елін не түйдіңіз және қандай ғибрат жақтары бар екен? Енді кез келген елді бір аптада 10 күнде зерделеу мүмкін емес. Ол үшін сол жерде тұру керек, халқымен етене араласу керек, сырласу керек, сұхбаттасу керек. Сол кезде мүмкін көп нәрсені анықтап аңғаруға болады. Бірақ десек те кез келген мемлекеттің, кез келген елдің бірден көзге ұрып тұратын жағы болады. Жапонияда Жапон халқының бір ерекше қасиеті деп айтуға болады, тәрбиесі, мәдениеті деп айтуға болады. Олар әрбір жапон қоғам алдындағы жауапкершілікті терең сезінеді. Мысалға біз 3-4 қаласында болдық, бірде-бір қоқыс жәшігін көрген жоқпыз. Жаңа ішкен жеген қорабыңды, ішкен жеген нәрселерін тастайын десең, қоқыс жәшігін таппайсыз. Кейін сұрадым, бұл қайда қоқыс жәшік десем, айтады, бұларда қоқыс жәшік болмайды. Әркім өзінің қоқысын өзі алып жүреді. Басқа біреуге тазалатпайды. Әркім өзінің артын жинап жүреді. Сондықтан бұл жерде көп тазалық жоқ деді. Және қоқыс жәшігі болмайды. Өздерінің жаңағы сөмкелеріне салып болып кетеді, көшеде жағып көп тамақ ішпейді. Ішкен жағдайдың өзінде жаңағы қорабын өздерін бірге алып жүреді. Сосын барып үйіне апарып, үйінде қоқыс жәшікке немесе басқа бір арнайы жерге апарып тастайды екен. Сонда былайша айтқан кезде біреудің артын біреу жинамайды. Әркім өзінің артын жинайды. Сондықтан қала тап-таза. Мысалға біз әлгі таксиге мінген кезде такси көліктері онда бір жаңа көліктер емес, ескі көліктер, бірақ іші тап-таза. Ақ чехолмен қаптап қояды екен. Ондағысы кір болса бірден көрінсін дегені. Біз енді кір такси көрген жоқпыз. Аппақ қарта жаңа чехолдан таза ұстайды екен. Соның өзі олардың тазалыққа деген, қоғам алдындағы жауапкершілікке деген бір ерекше сол құндылықты ұстайтындардың белгісі. Сосын семіз жапон көрген жоқпын. Артық салмағы бар. Бәрі жаңағыдай қарынсыз, артық салмақ жоқ. Олар денсаулығын күтеді. Сол денсаулық күтудің арқасында қарт кісілер өте көп, ұзақ жасайды. Біз енді таксистердің көбіне қарасаңыз, көбі 70-80 кісілер. Бір таксиге міндік, 86 жаста екен қария. 86 жастағы такси болып жүр. Көресіз бе?
Ол деген сөз не? Денсаулығын күтеді деген сөз. Жыл сайын 4000 адам 100-ге жетеді екен. 100 жасқа жетеді екен. Қазіргі таңда Жапонияда 70 мыңнан аса 100-ден асқан қария бар екен. 80-90 деген оларда қалыпты жағдай. Бұл деген сөз олар Алланың аманаты, денсаулыққа өте мән береді. Спортпен айналысады, дұрыс тамақтанады деген сөз. Басқа не айтуға болады? Енді олар экономикасы дамып жатқан мемлекет. Әрине бұрынғы үдемелі өрлеу экономикада байқалмайды. Бірақ дегенмен әлі де әлемдегі ең ауқатты економикасы аяққа тік тұрған мемлекеттердің бірі ғой Жапония. Осындай жақсы жақтар бар. Сосын еңбекқор, ерте жатады. Мысалға сағат 8-9-дан кейін үлкен жаңағы нелер, сауда үйлері көбісі жабылады. Сауда орталықтары. Ерте жатады, ерте жұмыстарына кетеді. Бұл да өте маңызды. Адам өзі дұрыс ұйқысы қанбаса, ол келесі күнгі энергиясын ұрлап жатыр, жеп жатыр деген сөз. Ал өзінің энергиясы қалпына келмеген адам, ол ертесі күнін ол нәтижесіз атқарады деген сөз. Өнімді болмайды. Сондықтан олар ұйқы құндылығы оларда қойылған. Еңбекқор. Сосын кез келген сапалы істейді. Сапасыз нәрсе жоқ Жапонияда. Киім болсын, зат болсын, не шығарса да ол сан рет қайта-қайта жасап, қайта-қайта жаңа тәжірибені өткізіп, одан кейін барып қана қоғамның назарына, қоғамның қызметіне ұсынады. Бұл да біздің жаңағы үйренуіміз тиіс нәрселер деп ойлаймын. Жалпы осындай дүниелер. Әрине бізге ұнамаған жақтары болды. Енді оның бәрін тізіп айта берудің керегі жоқ. Әсіресе рухани тұрғыда кішкене құлдырау байқалады. Отбасы құндылықтарына байланысты кейбір мәселелерді қайттан қарау керек шығар. Бірақ жалпы алған кезде алатын бірден көзге көрініп тұрған жағы осы. Өте керемет ұстаз. Енді келесі сұрағымыз осы кемел адам бойынша. Осы кемел адам кітабын жазып бітіруге қанша уақыт кетті? Жалпы жазуға не себеп болды? Және де қандай да бір артықшылығы немесе қиыншылықтары болды ма жазу барысында? Енді шын айтайын, кемел адам бұл енді өте ойда жүрген бір еңбек еді. Себебі қазір біздің жастарымыз, халқымыз жан-жақты жетілуге, кемелденуге, тұлғалық дамуға ден қойып, қалай жақсы адам боламыз, қалай өзімізді жетілдіріп, елдің пайдасына жарап жатамыз деген сияқты сұрақтарды қойып, қазір іздене бастады. Енді осы бағытта көптеген менторлар шыға бастады, тренерлер шыға бастады, өздерін коуч деп атайтын кісілер шыға бастады, психолог деп жатады, әйтеуір адамдардың жан-жақты жетілуіне көмектесетін адамдар пайда болды әлеуметтік желіде. Енді олардың айтқандардың бәрі дұрыс емес, қате деп айтудан аулақпыз. Көп жағдайда олардың сөздері дұрыс, бірақ кейде сөздерінде біздің ұлттық құндылықтарға, салт дәстүрге, менталитетімізге, тарихи санамызға, діни наным сенімізге қайшы мәселелерді айтылып жатады. Соларды көріп кейде әттең-ай деп қалатын кездері болды. Сондықтан осы олқылықты толтыру мақсатында кемел адам кітабын жаздым. Кемел адам кітабы өзі 3 мәселенің басын қосты деп айтуға болады. Қазанды ұстап тұрған ошақтың 3 бұты болады ғой, бұл бұты. Сол 3 бұты деп айтуға болады. Ол біріншісі дініміздің кесек-кесек қағидалары, іргелі ережелері, осыларды ұстандық басшылыққа. Екіншісі осы ұлы даладан шыққан, қазақ жерінен шыққан Әл-Фараби сияқты, кешегі Қожа Ахмет Яссауи сияқты, Ахмет Жүйнеки сияқты, Абай сияқты, Шәкәрім сияқты, Мәшһүр сияқты біздің өзіміздің ұлт зиялыларының осы адам тәрбиелеуге байланысты, адамды жетілдіруге байланысты айтқан сөздері, ұстанған жолдары, тәсіл ережелері, осыны қамтуға тырыстым. Үшіншісі, адамзатқа ортақ құндылықтар, ғылыммен дәлелденген батыстың жақсы дүниелері. Осы үшеуін біріктіріп, жастарға ұсынуға тырыстым. Енді жастардың көбі ұнатып оқып жатыр. Оның бірінші себебі сұраныс. Осындай 3 дүниені қамтыған еңбектің шығуы.
одан кейін тілі жеңіл деп айтуға болады. Енді жастар өзінің ұнатып алып жатыр, оқып жатыр. Көптеген жақсы жаңағыдай пікір, ұсыныстар айтылып жатыр. Әрине толықтырып, кемшіліктерін жөндеп ары қарай тағы да дамыта береміз. Бірақ жалпы алған кезде жастардың сұрауы, ізденісі жаңағы жақсы бағытта деп айтуға болады. Кітаппен қатар бірге күнделігі бар, бірге жасалған. Енді күнделік көп жағдайда адамдар кітап оқиды, жақсы дүниелерді бойына сіңіреді, бірақ оны өмірде бірге алып жүру, оны іс жүзінде жүзеге асыру көп жағдайда қиындап кетеді. Сол мақсатта арнайы күнделік жасалды. Сол кемел адамдағы айтылған дүниелерді, құндылықтарды өмірде іске асыру үшін арнайы кемел адам күнделік жасалып шықты. Оны енді көптеген жастар, әсіресе қыз балалар көбірек қолданады. Күнделікті қылдыру, өзінің іс-әрекеттерін қадағалау, әр күнін жоспарлау, тіпті айын жылын жоспарлауға дағдыланған біздің қыз балалар әсіресе көбірек қолданады. Қазір енді оның кемел адам мобильді қосымшасы шықты. Бұның мүмкіншілігі қағаз күнделікке қарағанда өте ауқымды деп айтуға болады. Өте пайдалы, ыңғайлы, бірге алып жүру, күнделікті өзіңмен бірге алып жүру қиын ғой. Сосын 3 айдан кейін ол бітіп қалады. Қайтадан басқасын алу керек деген сияқты. Мына кемел адам мобильді қосымшасы осы олқылықтардың бәрін жойды деп айтуға болады. Қазір iPhone телефондарына арнайы жасалып шықты. Енді Құдай қаласа Android телефондарға осы 1-2 аптада шығып қалады деп күтіп отырмыз. Салафизм жайылған кезінде алғашқы уақыттарында үкімет тарапынан жоғары мінберден алғаш болып өзіңіз, яғни бұның қаупі бар екендігі айтқан сөзің әлі есімізде. Енді осы бүгінгі таңда қаншалықты осы салафизмге бір көңіл бөлініп жатыр сіздің ойыңызша? Енді салафизм ағымының қауіп қатері жайлы көптеген жұмыстар жасалды, жасалып та жатыр. Мен ойлаймын, ең әуелі салафизммен немесе тек қана салафизм емес, әртүрлі деструктивті біздің ұлттық құндылықтарға, діни санамызға қайшы келетін, жастардың жетілуіне бөгет болатын сананы қалыптастырып жатқан әртүрлі ағымдармен күрес. Бұл тек қана ұрандармен, ананы істемеңдер, мынаны істемеңдер деген емес, енді арнайы ғылыми зерттеулерге негізделу керек деп ойлаймын. Арнайы үлкен институттар құрылу керек. Әр теріс ағымның идеологиялық тұрғыдан кітаптары талданып, соларға нақты ғылыми тұрғыдан жауап беру керек деп ойлаймын. Мысалы, түрмеде отырған қаншама азаматтар бар, осы экстремизм, терроризм бойынша сотталды. Олармен жұмыс әр жерде әртүрлі. Өйткені ғылыми база жоқ бізде қалыптасқан. Мысалға, арнайы видеолар болса, арнайы соларға бағытталған әрбір ойындағы күдікке, күмәнға, пікірге жауап беретін ғылыми тұрғыдан түсінікті, меніңше, сабақтар түсірілу керек, уағыздар түсірілу керек, кітаптар жазылу керек. Және түрмеде отырған әрбір адамға сол жерде осындай баппен соларды оқыту керек. Мысалы, мынанша кітапты оқып, тест дұрыс тапсырсаң, айтайық, мысалы, 6 айың кешіріледі. Мынаның бәрінен оқып, бәрінен өткен кезде мынанша жылың қысқарады деген сияқты мақсат санасын сауықтыру ғой. Санасын сауықтыру үшін оларды кәдімгідей кітаппен, әртүрлі видео материалдармен қамтамасыз етіп, солардың емтиханын өткізіп, алдамайтындай әртүрлі тесттердің ұйымдастырып, меніңше олардың жаңағы санасын емдеуіміз керек бірінші кезекте. Осы тұрған кезде біз әлгі анау болмайды, мынау болмайды деген сияқты нәрселерді, жалпақ әңгімелерді айта беруді кішкене азайтып, ғылымиландыруымыз керек. Осы уақытта мемлекет үлкен қаржы бөлу керек, үлкен институттар ашылу керек бұл уақытта. Сол кезде бірге жаңағы жұмыстар жүйелі болады, негізді болады. Ғылыми базаны қалыптастыру керек деп ойлаймын. Енді келесі бір сұрағымыз, мына Қазақстан діни қызмет және діни бірлестік туралы заң халықтың мүддесі үшін шынайы түрде қаншалықты жұмыс атқарып жатыр?
егер аға сізге бір мүмкіндік беретін болса, оның қай жеріне бір өзгеріс енгізер едіңіз? Енді бізде бұған байланысты үлкен жұмыстар жасалды ғой. Әрине артып кеткен жерлер, кем жеткен жерлер мүмкін. Енді оны қазір дәл сізге қазір мен жері артық, мына жері кем деп айта алмаймын. Мәселе заңның олқылығында емес. Мәселе сол заңның дұрыс жұмыс істемеуінде. Қазіргі заңның өзімен біраз дүниелерді тыюға, біраз дүниелерді шегелеп тастауға болады. Тізгін тартып. Мәселе сол заңды жұмыс ететін адамдарда. Мысалға қазір қандай да бір діни бірлестіктің рұқсаты болмаса, сіз уағыз айта алмайсыз. Ол заңмен тыйым салынған. Бірақ бүгін біз әлеуметтік желіде екінің бір уағыз айтады. Сол уағыз айтқан адамдар діни бірлестікке тіркелген ба? Олардың уағыз айтуға лицензиясы бар ма? Көбінесе жоқ. Бұл бағытта неге заң жұмыс істемей отыр? Демек, мәселе заңды жұмыс ете білуде. Әрине олқылық жағына келетін болса, олқылық жағы мысалы діни әдебиеттердің мектеп, әкімдік сияқты, балабақша сияқты жерлерден 300 метр қашықта ғана сатылуға рұқсат берілуі. Бұл меніңше қате деп ойлаймын. Ол сатылу керек. Ең бастысы сараптаудан өтсе болды ғой. 300 метр алатын адам ол 200 метрден алады, 100 метрден алады. Бұл шектеу меніңше логикалық неге қайшы. Және көптеген азаматтардың құқығын шектеу. Мысалға кітап дүкендері діни мазмұндағы кітаптар сатады. Заңды кітаптар. Діни басқарма болсын, өкіметтің, агентствоның, дін комитетінің сараптауынан өткен кітаптардың өзі қазір көп жерде сатылмайды. Неге? Өйткені дүкендердің ондай рұқсатты алуға мүмкіншілігі жоқ. Себебі кез келген кітап дүкені бір балабақшаға немесе бір мектепке немесе бір мемлекеттік бір мекемеге жақын тұрады. Өйткені қала болғаннан кейін ол міндетті түрде біреу табады. Сондықтан мысалы Алматының өзінде бір жерде сатыла ма сатылмай ма белгісіз. Тек қана мешіттердің төңірегінде сатылады. Ал бір адам бір әдебиетті оқығысы келсе, міндетті түрде мешітке бару керек па? Ол да дұрыс емес. Тіпті электронды түрде немесе жаңағыдай Каспий сияқты плеймаркеттерден нені ала алмайды, кітап сатып алмайды. Бұл да меніңше адамның құқығын шектеу. Бастысы ол жерде ол кітаптың экстремистік мазмұны болмаса, бір қоғамды бөлетін, бұзатын мағынасы болмаса, сараптаудан өткен болса, ол сатылу керек деп ойлаймын. Ал тегін таратуға әрине қарсымыз. Ал сатылуға меніңше рұқсат беру керек деп ойлаймын. Сондықтан сол діни заңдағы кейбір жаңағы қосымша қарастырылған заңдарда осындай бір кішкене томпақтау дүниелер бар. Соларды жою керек. Кез келген саланы сапалы кадрлар шешеді, даярлау керек. Осы сапалы кадр даярлау үшін не жасауымыз қажет? Енді мен өзім тәжірибемнен бір-екі нәрсе айтайын. Мен діни басқармада қызметте жүрген кезде әр облысқа кадр дайындауға тапсырма бердік. Кем дегенде 5-10 баладан өздерінің спонсор болып, жақсы оқимын деген балаларды Нұр-Мараққа түсіріңіздер деп. Себебі кадр шешілмесе, ол елдегі діни мәселелер дұрыс бағытта шешілмейді. Мысалға аудандарға сырттан адамдар көп бара бермейді. Мысалға Атырау облысына бір ауданға, ол Алматы облысына бір бала бару ол екі талай. Сондықтан әр облыс өзінің кадрын өзі дайындауға мүдделі болу керек. Енді қазір Құдайға шүкір, баяғыдай емес, елімізде іргелі оқу орны бар. Ол жерде Египеттен келген мықты ұстаздар бар. Өзіміздің профессорларымыз, өзіміздің ғалымдарымыз жерде сабақ береді. Сондықтан Нұр-Мараққа біздің жастарымызды көбірек тартуымыз керек. Шетелде алатын білімді қазір Нұр-Марақта береді. Себебі ол жерде мықты теологтар бар, ғалымдарымыз бар, араб ұстаздар бар, бәрі профессор шетінен. Тіпті мен мынаны айтар едім, мысалға Египетте, университетте Әл-Асқарда араб ұстаздардан тікелей емін еркін сұрақ қою мүмкіншілік көп бола бермейді. Өйткені бір сыныптың өзінде жүздеген бала оқиды. Өте көп. Ал бізде енді Нұр-Марақта ондай емес. Бір сыныпта 20-30 бала оқиды. Сондықтан араб ұстаздармен тікелей сөйлесуге, араб тілін дамытуға толықтай мүмкіншілік бар, артықшылық былайша айтқан кезде. Сондықтан біздің жастарымыз шетелден бұрын
осы Нұрмаракты оқып алған дұрыс. Оның бірінші пайдасы жаңағындай ұстаздармен тікелей қарым қатынас құру, сөйлесу мүмкіншілік болса, екіншісінен өзіміздің жаңа Ханафи мазхабында Матуриди ақидасына сай келетін білімді алады. Бұған асып екіп, қанаты қатайғаннан кейін магистратураны немесе докторантураны шетелде оқуға әбден болады. Сондықтан мен ойлаймын, кадр дайындауда біздің өзіміздің Қазақстан мұсылман діни басқармасына қарасты медреселермен осы Нұр-Марак университеті бізге жеткілікті деп ойлаймын. Қайрат аға, Алла разы болсын сұхбат бергендігіңізге, уақытыңызды бөліп келіп сұхбат бергеніңізге мында бір алғыс. Алла тағала отбасыңызға, жұмысыңызға бақ пен берекет болсын. Аманат жайық қоғамдық қорының жұмыстарына сәттілік тілеймін. Елді ағарту жұмысында табысты бола беріңіздер, жетістікке, нәтижеге қол жеткізіңіздер. Барлықтарыңызға шығармашылық табыс тілеймін. Осымен біздің кезекті шығармамыз аяқталды. Келесі кездескенше амандықта, саулықта болайық.